1942 жыл, қаңтар. Ақмола облысының Томасы Григорий Асеев әскери әуе күштері солтүстік флотының 5-ші және 24-ші мина торпедалық әуе полкының әуе атқышы радист құрамында майданға аттанды. Ол 81 рет әскери ұшуларға, 23 торпедалық шабуылға қатысып, 4 көлік, 2 күзет кемесін, каботаж кемесін, жаудың 7 мотоботын суға батырып жіберді және жеке өзі қарсыластың жойғыш ұшағын атып түсіреді. Кеңес әскерінің Петсамы Киркенес шабуылдау операциясы барысында ерен ерлігімен көзге түсті. 1944 жылы 16 қазанда Норвегиядағы Хибергнесет мүйісіндегі ауданда жау кемелерінің легіне жақындап қалған торпеда тастағы шұшағы атып түсіріледі. Оның ішінде гвардия подполковнигі Сыромятников, полк штурманы майор Скнарев және аға сержант Георгий Асеев болды. Экипаж тез арада торпеданы тастап үлгеріп, жаудың соғыс кемесін суға батырып жіберді. Осы шайқаста үш батыр жауынгерлік борышын соңына дейін орындап, ерлікпен қаза табады. ҚСРО жоғары кеңес төралқасының жарлығымен 1944 жылы 5 қарашада аға сержант Григорий Асеевке қайтыс болғаннан кейін кеңес одағының батыры атағы берілді.